Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо отырмада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріміз. Биыл Алматы облысында 15 мыңнан аса түлек мектеп бітіреді. Елдегі жағдайға байланысты дәстүрлі соңғы қоңырау салтанаты онлайн форматта өтпек. Әр сынып жаңа айтылғандай бөлек өткізу керек. Кәсіпкерлік көк жиегі кеңейді. Текелі қаласында бетперде тігу цехы ашылды. Шағын кәсіпорын күніне 20 мың бетперде дайындай. Талдықорған регион аптекаларынан жіберіп отырмыз. 20 мыңдай уже жібердік Талдықорғанға. Бесен қосқан бойдақтар. Арда Замат журналистикада оннан аса жұпты қосып, шаңырақ көтерулеріне себепкер болған. Үйленесің ғой дейді. Үйленемін дедім. Егер үйленбесең, үйіңде жұмыстан шығар едім деп қазандаған. Бүгін мәдениет және өнер қызметкерлері күні мереке ретінде 2013 жылы елбасы жарлығымен бекітілген. Сонан бері елімізде кең көлемде атап өтіледі. Биыл тәж вирусына қарай мерейлі мереке өз деңгейінде атап өтілмейді. Десе де мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында мейрам иелерін кәсіби мерекемен құттықтады. Мәдениет және өнер қызметкерлерін кәсіби мерекесімен құттықтаймын. Сіздер шығармашылық жетістіктеріңізбен Қазақстанның атын дәріптеп, ұлттың өнегелі мәдениетін қалыптастыруға, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында рухани мұраны сақтауға үлес қосып келесіздер. Шабыт пен табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Биыл соңғы қоңырау онлайн форматта өтеді. Бұл туралы Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі журналистердің қатысуымен өткен онлайн брифингте мәлімдеді. Асхат Аймағамбетовтің айтуынша, 25 мамырда соңғы қоңырау қашықтан өткізілмек. Әр мектептің әр сынып ұстаздары сынып сағатын онлайн форматта ұйымдастырады. Себебі жылды қорытындылап, жыл бойына үздік баға көрсетіп жетістікке жеткен оқушыларды лайықты түрде мадақтау керек. Ал 11-ші сынып оқушыларына аттестат тапсыру рәсімі 3-4 маусым күндері өткізіледі. Осы қатаң санитарлы талаптарды сақтауға жет. Әр сынып жаңағы айтылғандай бөлек өткізу керек өзінің жаңағы соңғы қоңырау және де мынау аттестат тапсыру рәсімін міндет түрде далада мектеп формасымен респираторларды киіп бару. Далада әр адам тұратын жерді біз бөлек бекітуіміз керек. Арақашықты далада тұрса да, далада өткізсе де сақтауымыз қажет. Сондықтан қысқа уақытта осы әр сынып бойынша бір 30-40 минуттың ішінде өткізіп, келесі сынып өзін іс-шарасын өткізетін болады. Сондықтан осы барлық айтылған қатаң санитарлық талаптарды сақтау керек. Талдықорғанда бір тәулік ішінде тағы 12 адам COVID-19-бен тіркелді. Анықталған науқастың барлығы бұған дейін оқшауланып байланыста болғандар. Олар қазір Талдықорғандағы әскери госпитальға жатқызылды. Жағдайлары қалыпты, ем алып жатыр. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің орынбасары хабарлады. Мәліметінше өңірде індеттің таралуы соңғы бір аптада 3,18%-дан 7,18%-ге жеткен. Вирустың күн санап өршуіне байланысты қалада қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Облыс әкімі тапсырмасымен қалаға кіреберістегі блок бекеттерде кептеліс болмас үшін тағы 5-6 пост қойылмақ. Барлық тіркелген аурулардың үйлерінде карантин жарияланған. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша 15 ошақта ол үй подъезі болсын, жеке үй болсын, сол жерде карантин жарияланған. Демек 14 күн о жерде шектеу шаралары жүргізіледі. Жалпы облыста инфекцияны жұқтырғандар саны 230-дан асты. Соңғы тәулікте Талғар, Кеген, Қарасай аудандарында да тіркеліп отыр. Текелі қаласында бетперде тігу цех ашылды. Онда тек медициналық маскалар ғана емес, арнайы киімдерде тігілмек. Дайын өнімдер облыс аумағындағы елді мекендермен алыс жақын өңірлерге жеткізілмек. Шағын кәсіпорынның шапағаты жергілікті 70 тұрғынға да тиді. Тұрақты жұмысқа тұрды. Это...
Тәж вирусының таралуымен бетпердеге сұраныс артқан текелдегі жаңа цехтың ашылуы олардың жетіспеушілігін жоймақ. Қазір мұнда 50 адам жұмыс істейді. Жақын арада тағы 20 жергілікті тұрғын жұмысқа тартылмақ. Жалпы бұл цех күніне 20 мыңнан астам медициналық бетперде тігуге қауқарлы. Жұмысқа 8-де келеміз, кешке 6-да қайтамыз. Бізді үйімізге өз автобусымыз жалданған апарып тастайды. 3 ай тігіншілікте жүрмін және қосымша жұмысқа шақыртқан осы жерге. Сондықтан өзіме осы жерге келіп жұмыс жасап жатырмын. Дайын өнімдер облыс аумағындағы дәріханалар мен базарларға жеткізіледі. Сапасы жоғары, нарыққа 80 теңгеден сатылмақ. Қазірдің өзінде тапсырыс көп. Алда медициналық маскалар Қарағанды, Жамбыл облыстарына жөнелтіледі. Цех 50 жоғары жылдамдықты өндірістік тігін машиналармен, он арнайы құрылғылармен жабдықталған. Айына кәсіпорын 500 000 дана қорғаныш бұйымын тікпек. Маска бізде слой өзі специализированный ткандан. Спанбонд деген, Россиядан келетін ткандар. Осы маскалар бұл вирустан көмектесетін маска. 100 мыңдан 200 мыңға дейін зарплаталар болады шияларға. Сонымен біз тегін обед береміз и развозка тегін бізде. Талдықорған регион аптекаларына жіберіп жатырмыз. Қазір 20 мыңда уже жібердік Талдықорғанға. Орталық тек медициналық маскалар ғана дайындамайды. Келер айдан бастап арнайы қызметтік киімдер тігуді жоспарлап отыр. Жалпы цехқа 19 миллион теңге көлемінде инвестиция тартылған. Кейбір аптекаларда, кейбір дүкендерде осында бетперделер сатат, әрине кейгезде бағалар әртүрлі болып кетеді. Сондықтан бір жағынан бұл бағаны реттеу мақсатында, бағаның төмендету мақсатында жасалып жатқан шара. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша бізде 212 адам жұмыспен қамтылады. Осы как раз осы карантин кезінде, осы төтенше жағдайда жұмыссыз қалған, үйінде қаражатсыз қалған отбасыларға, солардың ішіндегі азаматтарға осы қызметпен жұмыспен қамтамасыз етеміз. Бұл бағытта қазір бізде 13 жоба іске асырылып жатыр. Айта кетейік, облыста Техноавиа Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты екі цех жұмыс істейді. Бірі Талдықорғанда, екіншісі Моноғалада. Алда компания басшысы үшіншісін құруды жоспарлап отыр. Оның ашылуымен мүгедек баласы бар 30 ана жұмыспен қамтылмақ. Барлық бетперде цехтері бірігіп айына 1,5 миллион қорғаныш құралдарын дайындайды деп күтілуде. Әмина Құдайберген, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Облыс кәсіпкерлері 6%-бен несие алып, істерін ілгерілетіп жатыр. Мұндай қадамға мемлекеттік бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы қолдау. Даму қоры демеу, кәсіпкерлікті қолдау карантин режимі кезеңінде де саябырламапты. Соңғы екі айда 10 жоба қаржыландырылған. Наша компания приняла решение расширяться. Игорь Варыгин мемлекеттік бағдарламамен несие алып, кәсібін кеңейткісі келгеннің бірі. Ол қор көмегімен бизнестің жол картасы 2025 жобасы аясында төтенше жағдай мерзімінде 7 жылға несие рәсімдеді. Бұл жолы Игорь үшін пайыздық үстемақы да тиімді. Субсидиясын есептегенде 6%-бен қаржы алды. Которые в короткие сроки, спасибо специалистам, рассмотрели. Мамандар қысқа мерзімде біздің өтінішімізді қарап, бірден шешім қабылдады. Жеңілдікпен несе беруге келісім жасалды. Шығындарымызды есептеп, белгілі мерзімге қаржы алдық. Енді сервистік аймағымызды кеңейтетін боламыз. Және қосымша қызметкерлер қабылдамақ ойымыз бар. DAS Auto компаниясы мемлекеттік бағдарлама көмегімен бұрын жалғалған ғимаратын сатып алыпты. Енді нысанды кеңейтіп, өңірдегі автомобиль сату нарығын жандандырмақ. Жалпы даму қоры кәсіпкерлер несиесін субсидиялауды қарапайым заттар экономикасы, нұрлы жер және төмен көміртекті дамуға арналған тұрақты қалалар бағдарламасы бойынша жүзеге асырады. Төтенше жағдайға дейін 7% құраған пайыздық мөлшеріміз, төтенше жағдай кезінде 6%-ға шейін түсірдік пайыздық мөлшерімесін. Және реструктуризация дейді, қайта отсрочка беру бойынша төтенше жағдай кезінде субсидиялау бойынша 147 жобаға біз отсрочка бердік, және кепілдік бойынша 112 жобаға отсрочка бердік. Даму қоры жыл басынан бері ел бойынша 654 жобаны қаржыландырыпты. Оның 61-і Жетісу өңірінің кәсіпкерлеріне тиесілі екен. Сондай ақ тағы 38 жобаны атаулы қор кепілдендірген. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы.
4 күн өтті. Бейсен Құранбек мәңгілік мекеніне жетті. Ел әлі егіліп жүр. Сенелар емес. Әр қазақ өзім деген асыл ер еді. Өлді деуге кім ғысын? Ардақтым, азаматым, асыл жарым деген жан жары Гүлмира үшін тіпті ғиын. Бірақ бекзат жан бекем екен. Текті олды жоқтаған ағайынға басу айтып, марқұмның Инстаграм әлеуметтік желісіндегі парақшасына жазба қалдырыпты. Өмірден өтті, мәңгілік мекеніне жетті. Ол кісінің демі үзілсе, менің де тынысым тоқтайтындай көрінетін. Алайда, кеудемде жаным шықпаған соң, тірі адам тіршілігін жасайды. Басымды көтеріп, айналама қарауыма тура келді. Алланың ісіне көндім. Бейсекемнің артынан қаза қайырлы болсын айтып жатқан адамның санында есеп жоқ. Қалың қазақ қабырғасы қайысып, көңіл айтуда. Еліміздің игі жақсылары лебіздерін білдіріп, жедел хаттар жолдап жатыр. Әлеуметтік желілердегі жазбалар, арнаулар мен комментарийлерді бейжай оқу мүмкін емес. Жүрегімді қан жылатады деген ағайынның өзара әңгімесін 3 күннен бері естудемін. Олардың барлығын ашып оқуға жүйкем шыдамады. Әйтсе де кеше бірқатарын көрдім, түсіндім. Көрермен қауым, жора жолдас, майдандас әріптестер, үлгі тұтып соңынан ерген жастар қандай тұлғадан айырылып қалған сөзбен жеткізе алмай, зарилеп жоқтап жатыр. Телеарналар бекен туралы сюжеттерімен хабарларын жедел түрде дайындап, халық назарына ұсынып, ыстық ықыластарын білдіруде. Ал шақын шетелдердегі бауырлар да орны толмас қайғыға ортақтасуда. Баршаңызға әулетіміздің атынан алғысымды білдірем. Бейсекемнің мақтауын жеткізіп, бояуды аямай, әсірелеп айта берсем болар еді. Бірақ, Құдайға шүкір, оны менен нешесе артық жеткізетін адамдар баршылық. Әр оның шынай бейнесін бетпе-бет кездескенде де, көгілдір экраннан да өздеріңіз көріп, бағасын беріп жатырсыздар. Сондықтан, мен оның осы дүниеден шын дүниеге өтер кезіндегі соңғы ойларын ғана жеткізсем деймін. Ол ұзақ ауырды. Аурудың жақсы жоқ, алайда нақ осы дерт адамның сабырлылығы мен төзімін сынауға арналған ба деген ойға қалдым. Ауру дендеп, денені құрсап, қинап жатса да Бейсекем қабағын бір шытпады. Мына ауру пәле болды, шаршатты дегенді айтпады. Дүниеден озу осындай да болады екен. Құдайым мені қай кезде аламын десе де дайын. Алланың маған нәсіп еткен өміріне де сынағына да разымын. Мен жақсы өмір сүрдім. Маған Алла Тағала жақсы атана, жанашыр бауыр, адал жар, сүйкімді бала сыйлады. 12 мүшемді сау қылып, бойыма қуат берді. Миыма сана, жүрегіме рух берді. Басыма бақ қондырды. Ел жұртыма маңдай терімді сыпырып жүріп, қызмет етуге мүмкіндік берді. Тағы уақыт берсе, тағы да аянбай қызмет етуге даярмын. Мені жақындарыммен, балаларыммен сынамай, жеке басыма дерт беріп, өз денеммен сынап жатқанына тағы да шексіз ризамын. Кеңес кезеңінде бойдақтар үшін бойдақ салық деген болған. Отбасын құрмағандар мемлекетке берешек төлейтін. Ал Бейсен Абайұлы болса, үйленбеген қыз жігіттерді қазақ ұлтына жасалған қасақана қадам деп қатты сынайтын. Мұны әсіресе өзі жүрген журналистер арасында жиі айтатын. Айтып қана қоймай, ойланбай іске кірісетін. Білікті басшы, мықты психолог өз қоластындағы бірнеше бойдақ қызметкерлердің жұптасып, отбасы болуына себепкер болды. Қазақ азаматының ол басты мақсаты бар. Басты мақсаты, ол шаңырақ көтеру, өмірге не құрлым көбірек ұрпақ әкелу, және соларды мықты етіп тәрбиелеу. Бізге айтуға оңай. Ал үйлену, менің бауырларым үшін өте қиын боп тұр. Көмектесейік. Бұл 2017 жылғы кадр. Сүр бойдақтар тақырыбындағы бағдарламада Бейсен Абайұлы елімізде үйленбеген қыздар мен жігіттердің мәселесін көтерді. Бойдақ азаматпен тұрмыс құрмаған кәрі қыздардың қазақ ұлтының көбеюіне кедергі келтіріп жатқандарын ашық айтты. Бұл халқымыз үшін үлкен қауіп екенін саналарына жеткізуге тырысты. Бұл ойын өзі басқарған Жетісу телеарнасындағы қызметкерлеріне де жиі айтатын. Тіпті бір ұжымдағы жігіттердің ұнаған қызына сөз салып үйленулеріне ықпал етті.
Жетсу жұрты Серихановтар отбасын журналистер жанұясы ретінде жақсы таниды. Отағасы Қуаныш Қазақстан телеарнасының тілшісі, ал отанасы Самал 31-ші арна корреспонденті. Екеуі Жетсу телеарнасында қызметте жүргенде танысып, көңіл жарастырған. Арна басшысы Бейсен ағаның араласуымен шаңырақ көтерді. 2010 жылы 28-ші қаңтарда мен Жетсу телеарнасына келдім. Сол кезде Бейсен аға деген өзі барлық кабинетті аралап жүріп, қолынан ұстап жүріп, барлығын таныстырды. Жаңалықтар бөліміне алып келді. Мені таныстырып отырған сәтте Қуаныш кіріп келді. Сол кезде Бейсен аға жымиып күлді. Қуаныш бізде бойдақ деп. Көп уақыт ұзаған жоқ, 12 айдан кейін біз Қуаныш екеуміз шаңырақ көтердік. Бұл отбасыға биыл 10 жыл, қазір 2 бала тәрбиелеп отыр. Екі журналистің қосылуына себепкер болған Бейсен Абайұлы өкінішке орай үйлену тойына бара алмапты. Қазақы ырыммен қазадан шығып тойға бармаған. Жалпы ол ұжымдағы бойдақтардың отбасы болуын қалады. Қатты сын айтып, қарекетке итермеледі. Үйленесің бе, үйленбейсің бе? Мен көремін аға десем, жоқ. Мен қағаз, қолхат жаз деді. Егер осы тойға сұрағым жатырмын, мен сені жіберемін деді. Егер осы тойдан бір нәтиже шығармасаң, мен саған қандай шара қолданам өзім білем деді. Жақсы дедім бе? Сол қолхатын шынымен де толтырып, сұранып, жағы қандай шара қолдансаңыз өзіңіз білесіз деп бір жылдың ішінде. Сөйтіп, бір жылдың ішінде уәдемді тұра алмадым. Тұрған жоқпын уәдемді, үйленген жоқпын. Но бірақ келесі жылында үйлендім. Жетсу телеарнасындағы Бейсен Абайұлының көмегімен табысқан тағы бір жұп Маратовтар отбасы. Шашу құттықтау сазды бағдарламасының жүргізушілері Дастан мен Жадыра. Екеу әріптес қызметтес болды. Бір-бірін сөзсіз түсініп, сезімдері махаббатқа ұласты. Кейін Жадыра қызмет бабымен Алматыға ауысты. Ал Дастан Талдықорғанда қалған. Азаматтың көңіл-күйін байқаған басшы жырақта жүрген екі жасты қосты. Үйленсем деген ойым бар, негізі қызың бар ма деп, я бар аға деп, қай жақта, негізі Алматыда, осы тоже журналист еді, Алматыда ма деп. Сонымен әңгіме сол жерде біткен болатын. Одан бірнеше күннен кейін Бейсен аға хабарласты, өзі телефонмен хабарласты, білім сұрап келеді ма автобуста. Алып телефон алып едім, қайбада сен үйленетін ана қызың Алматыда қайда істейді, хабарда істейді, сен Алматыдан бері шақырып алып, жаңа жылдан мен жұмысқа аламын. Шілде нақты үйленесің ғой дейді. Мен үйленемін дедім. Егер үйленбесең екеуің де жұмыстан шыға жүрмін деп қазымдаған. Сол терезесінде тұр екен біз кірсек. Ей батыр келіңдер отырыңдар деді. Бұрыла салды, бұрылып қаратты. Маған айтып жатыр да. Дастаннан емес маған айтады. Күйеуге шығасың ба мына жігітке дейді. Сосын енді қыз баладан сөйтіп сұрап тұрған бір қызық қой, күлдім да. Енді алса шығамыз ғой бұйыртса дедім. Шығатын шығармыз алса деп күлдім мен де қалжыңдап сөйлей бердім. Шығарма әлде шығасың ба точно деп күлді сонан кейін. Дастанға қарап күлдім мен де. Бәріміз күліп сонымен. Егер жаңағы давайте кірісіңдер, өйтіп жүре бермеңдер. Уақыт өтіп жатыр. Шаңырақ көтеріңдер. Бейсен Абайұлының екінші үйіне айналған Жетсу телеарнасындағы қыз жігіттерді өз баласындай көрді. Ұлдарын ұяға, қыздарын қияға қондыруды өзіне жүктелген жауапкершілік деп сезінді. Айтуға оңайда да сол міндетті мойнына алды. Қазақстан телеарнасында 4 жұпты қосқан. Бірі Мұстафаевтар шаңырағы. Режиссер Данияр мен бейнеинженер Алтынай екеуінен жақсы отбасы шығатынына сенімді болды. Жастарға кеңесін беріп, тойларының жақсы өтуіне атсалысты. Сен өстіп жүре бересің бе? Сен үйленбейсің бе деп. Өзі сараптап келе жатыр. Ана қыз қалай болады? Жоқ, ол саған болмайды. Мына қыз қалай болады? Ол болмайды. Е, Алтынай іш деді. Оның жігіті бар ма екен деді. Сонымен иәға жігіті бар дедім. Сен өзің сұрадың ба деді. Сосын иә дедім. Бірақ мен өзім сұраған жоқ. Бейсен ағаға өтірік айтқаным үшін қатты өкіндім. Сон кей Бейсен аға айттым. Бейсен аға мен сізге алдында өтірік айтыппын. Осылай ол қыздың жігіті жоқ екен деп. Сонымен енді онда жігіті жоқ болса үйлен деп. Сонымен жұп болып кеттік Алтынай екеуміз. Тойға киетін киімге дейін сол Бейсен аға алып берген еді. Екі жасты қосқанның сабабы бар дейді дана халқымыз. Бүгінде Бейсен Абайұлы қосқан бір қатар әріптес жұп қазір бақытты ғұмыр кешуде. Бала шағасының қызығын көріп бірінші Аллаға, екінші ағаларына алғыстарын айтады. Талай шаңырақтың көтеруіне себепкер болған азаматты еске алып, бойдақтарға айтқан сөзі мен сынында терең мән бар екенін енді түсінгендей. Жалғыздық тек Құдайға жарасады.
ер азаматтың басты міндеті отбасын құру. Жетісу жерін қанша қарақұйрықпен құлан мекен етеді. Осыны анықтау үшін мамандар жыл сайын санақ жүргізеді. Жалпы Алтынемел ұлттық мемлекеттік табиғи паркінен басталған санақ шарасы тағы 5 ауданды қамтиды. Көктемнің 3-ші айы ұлттық парк инспекторлары үшін өте жауапты әрі мазасыз кезең. Бұл уақытта қарақұйрықтардың алды төлдеп ен далаға шығады. Сайын даланың сұлу еркелерін санау жыл сайын күнгей өлкеден басталады. Қарақұйрықпен құлан санағын Алтынемелден бастау тегін емес. Өйткені олардың елдегі ең көп тараған жері. Мәселен, құланның 90%-ын астамы осы айғайғымен аты шыққан саябақты мекен етіп келеді. Қазіргі уақытта сіздер осы қарап тұрған жерлеріңіз сулы матай су ағарында. Өшіққа кеп, суатқа кеп су ішеді. Қарақұйрықтар қазіргі уақытта ол инспекторлар жеде бақылауда дүрбіс алып, қай жерде туды, қай жерден етті, соны көреді. Қарақұйрықтар мүлі құлан, тәуешке арқар бар бізде мекен етеді. Олар да жаппай төлдеп жатыр әзір. Енді көктем уақыты болған кейін аңның төлдейтін уақыты. Былтырғы санақ нәтижесінде қарақұйрықтың саны табиғи паркте 5000-ден асқан, құлан 3500 басқа жетіпті. Әлгі қорық аумағын кеңейтудің арқасында жан жануарлардың саны тағы өскен болуы мүмкін дейді мамандар. Ал биыл да сол өсім сақталыпты. Енді Жетісу жерінде көбейген құландарды еліміздің түкпір-түкпіріне жіберу жоспарланып отыр. Бізде осындай сұрақтар туындап отыр. Аңды сыйғызу, ары қарай көшіру мәселесіменен. Сыймай жатқандықтан масуаттар, жайылымдердің аздығына байланысты, қазір осы қарақұйрық пен құландарды жаңағы Қазақстанның басқа түкпір-түкпіріне әкету мәселесі туындап тұр. Айғай құм қату тауымен аты шыққан бұл мекеннің бүгінгі аумағы 307 мың шаршы метр. Жер ананы мекендеген тіршілік иелерін қорғау үшін 70 инспектор қызмет етеді. Бұдан бөлек бұл жерде 2016 жылы Жетісу әлемі атты мұражай ашылған. Аймаққа келген туристер орталықтан ұлттық парк аумағында кездесетін тарихи және мәдени нысандарды мекендейтін аң құстарды көріп ақпарат ала алады. Әбдірет Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Кербұлақ ауданынан. Өзгеде жаңалықтар, жайылымдағы сиырларды атып, малды қолдеткен барымташылар ұсталды. Оқиға Қаратал ауданына қарасты Ақжар ауылында тіркелген. Жергілікті полиция қызметіне шаруа иесі 2 сиыр жоғалған туралы хабарлаған. Тәртіп сақшыларының жедел іздестіру барысында 4 күдікті қолға түсті. Олар ұрланған олжаны 2 жеңіл көлікпен тасымалдаған. Осы ретте мамандар күдіктілерге арнайы тұзақ құрып, олардың жолын кесті. Полицейлерді байқаған күдіктілер сескеніп, ұрланған олжаны жасырып үлгерген. Бақылаудан жүксіз өтіп кетпек болғандар көлігінен қан ізі бар 2 ұңғылы аңшы мылтығымен басқа да дәлелдер табылды. 23, 25, 29 және 34 жастағы күдіктілер ұрлық жасағандарын толық мойындап, сойылған сиырларды жасырған орындарын көрсетті. Ұсталған азаматтардың 2018, 2019 және 2020 жылдары жасалған ірі қара ұрлығының тағы 5 эпизодына қатыстылығы дәлелденді. Күдіктілер етті базарларға және өзінің таныстарына өткізген, ал түскен ақшаны жеке қажеттіліктеріне жұмсаған. Қылмыстық топтың барлық қатысушылары қамаққа алынды, ал оларға мал етін тасымалдауға көмектесетін автокөлік арнайы тұраққа қойылды. Хабарымызды жалғастырамыз. Ірі көлемде есірткі партиясы тәркіленді. Талдықорғанның 45 жастағы азаматы есірткі сақтады деген күдікпен ұсталды. Арнайы іс-шара барысында күдікті мекен жайына санкцияланған тінту жүргізілді. Нәтижесінде оның гаражынан 9 келіге жуық гашиш салынған полиэтилен пакетімен 3,5 грамм марихуана табылған. Қазір осы іске қатысты сот алды тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Облыстық полиция департаменті мамандарының ақпарынша ұсталған азамат бұрында қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Тергеу барысында тиісті сараптамалар тағайындалды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабының 2-4 тармағына сәйкес аса ірі көлемде есірткі заттарын сақтау дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Күдікті азамат уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды.
Алматы облысының жас баскетболшылары мамырдың 4-нен бастап далада жиналып жаттығу өткізе бастады. Жерлестеріміз бұған дейін 50 күн бойы өз үйлерінде онлайн режиммен дайындалған. Қазір арнаулы әдіс тәсілдерді орындап, шеберліктерін шыңдап жатыр. Оғанда негіз бар, егер індет сейіліп карантин алынар болса, жаз айларында Алматыда өтетін Қазақстан біріншілігінде жарысқа түсу жоспарда. Айта кетейік, өңірдің жасөспірімдер құрама командасы былтыр Көкшетау қаласында өткен елі шілік жарыста Қазақстан чемпион атанды. Сонымен қатар Түркістанда ұйымдастырылған халықаралық турнирдің жеңімпазы болды. Ендігі мақсат республикалық бәсекеде топ жарып, ел құрамасында өнер көрсету. Спортшылар әрбір сайыста барын салды, дейді бапкерлер. Өткені барлығының басты арманы кәсіби баскетболшы болып, атақты клубтарда ойнау. Секіру дейді, доппен де кішкене, спорт имитар дейді ғой, спорт имитарымызға бар, талғат шығар жүрген. Енді залдағында сияқты болмайды, енді балалардың тінесін, физикасын ұстау көрек, арғарай өсірі көрек балаларымызды, карантин лағында балар кішкене отырып қалды, қазір оны қайтан басынан жатырмыз баларды. Енді әлі жетті, тренер көзіп күнде жүріп атыр. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.